Сәлеметсіздер ме, балалар? Осы сабақтағы оқу мақсаттарымыз. Тірек сөздерді қолданып, белгілі тақырып бойынша өз ойынан шағын шығарма жазу. Стилистикалық қателерді мұғалімнің көмегімен анықтап түзету. Жазба жұмысын пунктуациялық, орфографиялық, грамматикалық нормаларға сәйкес өз бетінше редакциялау. Балалар, біз бүгін тірек сөздерді қолданып, белгілі тақырып бойынша өз ойынан шағын шығарма жазамыз. Бүгінгі сабақта сендер сұрақтарға жауап бере отырып, жай жоспар құрып, жоспарға сай пунктуациялық, орфографиялық, грамматикалық нормаларды сақтап, шағын шығарма жазасыңдар. Балалар, мына сұрақтарға назар аударайық. Дәрігер дегеніміз кім? Ол мамандықтың ерекшелігі қандай? Дәрігерлердің адамдарға тигізетін пайдасы? Дәрігерге қаралып көрдіңіздер ме? Әр түрлі салада емдейтін қандай дәрігерлерді білесіңдер? Тірек сөздерге назар аударайық. Дәрігер, абзал жан, мақтаныш, мамандық, емдейді, шипагер, араша. Осы тақырып төңірегінде құрылған жоспарға көңіл бөлейік балдар. Бірінші, басты байлық денсаулық. Мен үшін дәрігердің маңызы. Дәрігер адам жанының арашасы. Балалар, осы берілген тірек сөздер мен сұрақтарды басшылыққа ала отырып, шығарма жазамыз. Мен сендерді осындай үлгіде шығарма жазды деген сенімдемін. Кәне оқиық. Әр адамның басты байлығы денсаулығы. Денсаулығың сыр берсе, бірден дәрігер көмегіне жүгінеміз. Ақ қалатты абзал жандардың адам жанына берер шипасы зор. Дәрігерлер адамдарды емдеп, дәрі беріп, сауықтырып, елдің батасын алады. Болашақта Қазақстан медицинасының дамуы үшін қызмет жасаймын. Дені саудың жаны сау деп атам қазақ тек айтпаған. Дені сау әр баланың сабаққа да зейіні жақсы болады. Мен болашақта дәрігер болғым келеді. Дәрігер халықтың игілігі үшін әр салада қызмет етеді. Олар барлық науқастарды емдейді. Ақ қалатты абзал жандар адам жанының арашасы. Жарайсыңдар. Балалар, шығарма жазып болсақ, осы тақырып төңірегінде ой өрбітіп көрейік. Қалай ойлайсыңдар? Менің ойымша, дәрігер ол. Дәрігер адам жанының арашасы дегенді мен былай түсінемін. Жарайсыңдар балалар, өз ойларыңды толық жеткізе білдіңіздер. Көңіл-күй картасы арқылы өзімізді бағалайық. Егер сабақ мақсатына жетіп, шағын шығарманы жазалсаң, бірінші көңіл-күйді белгіле. Әлі де толықтыруды қажет етеді десең, екінші көңіл-күйді белгіле. Мен бүгін ойымды жеткізе алмадым десең, мұңайма. Келесі сабақта өз қатеңді жөндейді деген сенімдемін. Балалар, бүгінгі қазақ тілі сабағы осымен аяқталды. Сау болыңыздар!